Саламатсыздарма студенттер. Бүгінгі екінші дәрісіміздің тақырыбы ақпараттық жүйелер архитектурасы. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі мәселелер ақпараттық жүйелер архитектурасы, ақпараттық жүйелердің жіктелуі және клиент-сервер архитектурасы. Жалпы ақпараттық жүйенің архитектурасы дегеніміз оны құрайтын негізгі қызмет атқаратын бөлшектерінің жиынтығы мен қарым-қатынастарының сипаттамасы. Деректерді интеграциялау концепциясына негізделген қазіргі ақпараттық жүйелер үлкен көлемді және құрылымы жағынан күрделі болып келеді. Олар көптеген пайдаланушылардың әртүрлі деңгейдегі талаптарын қанағаттандыруы тиіс. Қазіргі заманғы ақпараттық жүйелердің құрамына мыналар кіреді. Бірінші – есептеуіш жүйе, екінші – бір немесе бірнеше мәліметтер қоры, үшінші – мәліметтер қорын басқару жүйелері және төртінші – қолданбалы программалар жиыны. Яғни, біздер қарастырып отырған мәліметтер қоры дегеніміз осы ақпараттық жүйенің бір объектісі болып табылады. Ақпараттық жүйелердің негізі ретінде ақпарат сақтау ортасы мен одан деректерді алу құралдары болу тиіс. Ақпарат сақтау ортасында қажетті деректер мен мәліметтерді олардың типтері мен түрлеріне байланысты белгілі бір тәртіппен орналастыратын жадының болуы қажет. Оны мәліметтер қоры деп атайды. Екіншіден, деректерді мәліметтер қорынан алу және оларды басқа клиенттерге жеткізуде пайдаланушы үшін ыңғайлы жағдай, интерфейс болуы тиіс. Яғни мәліметтер қорының екі негізгі құрылымындағы екі негізгі нәрсе ол біріншісі мәліметтер қоры болады міндетті түрде, және осы мәліметтер қорымен жұмыс жасайтын ыңғайлы интерфейс болу керек. Сонымен қорытындылап айтатын болсақ, жаңағы айтылған нәрселерді ақпараттық жүйелерді құрастыру кезінде екі негізгі мәселе шешіледі. Біріншіден, ақпарат сақтауға арналған мәліметтер қорын құру, екіншіден, пайдаланушыға арналған ыңғайлы интерфейс жасау. Ақпараттық жүйелердің пайда болуы мен олардың жылдам дамуының негізгі себептері ретінде келесі үш факторды қарастырсақ болады. Біріншіден, кәсіпорындарды басқару әдістемесінің дамуы, екінші, компьютерлік жүйелердің мүмкіншіліктері мен өнімділігінің артуы, үшінші, ақпараттық жүйелердің элементтерінің техникалық және программалық жүзеге асырылуының дамуы. Осы үш фактордың дамуынан ақпараттық жүйенің дамуы жүзеге асырылады. Қазіргі кезде қолданылатын ақпараттық жүйелердің түрлері мен орындайтын функциялары әртүрлі болады. Осыған байланысты ақпараттық жүйелердің де көптеген түрлері болады. Енді ақпараттық жүйелерді арнайы классификациялайтын болсақ, яғни жіктейтін болсақ белгілі бір топтарға, онда олардың сипатына байланысты біріншіден көлемі бойынша, немесе ауқымы бойынша деп бөлінеді, екінші пайдалану саласы бойынша деп бөлінеді, және үшіншіден ұйымдастыру тәсілі бойынша деп үш топқа бөлінеді. Ауқымы бойынша ақпараттық жүйелердің өзі өз кезегінде үш топқа бөлінеді. Жеке, топтық және корпоративтік. Жеке ақпараттық жүйе деп отырғанымыз дербес компьютерде құрастырылып, тек бір ғана пайдаланушы жұмыс істей алатындай ақпараттық жүйе. Ол локальды мәліметтер қорын басқару жүйелеріне негізделеді. Мысалы, мұндай мәліметтер қорын басқару жүйелері ретінде Clipper, FoxPro, Paradox тағы басқаларды қарастыруға болады. Екінші түрі бұл топтық ақпараттық жүйелер. Топтық ақпараттық жүйелер ұжымдық пайдалануға арналған, яғни олар локальды есептеу жүйесіне негізделеді. Бұл жағдайда деректер қорының сервері немесе SQL сервер қолданылатын болады. Мысалы, іс жүзінде Oracle, Microsoft SQL сервер тағы басқалары
мәліметтер қорының осындай серверлері жиі пайдаланылады. Топтық ақпараттық жүйелер локальды желі бойынша жұмыс жасайды. Бұл жерде де сервер болады арнайы, сол серверден ақпараттар алынады. Корпоративтік ақпараттық жүйе бұл ірі компанияларда қолданылады. Оның кең тараған тораптары мен желілері болуы мүмкін. Олар көбінесе бірнеше деңгейден тұратын иерархиялық құрылымды болады. Бұл жерде де пайдаланатын серверлер ретінде Oracle, Microsoft SQL Server, DB2 тағы басқаларды қарастыруға болады. Яғни топтық ақпараттық жүйе мен корпоративтік жүйенің айырмашылығы корпоративтік жүйеде бірнеше сервер болуы мүмкін және олар иерархиялық түрде орналасады. Яғни корпоративтік ақпараттық жүйенің құрылымы күрделірек болып келеді. Енді пайдалану саласы бойынша ақпараттық жүйелерді төртке бөліп қарастырамыз. Бірінші, транзакцияларды өңдеу жүйелері. Екінші, шешімдерді қабылдауды қолдау жүйелері. Үшінші, анықтамалық ақпараттық жүйелер. Және төртінші, офистік ақпараттық жүйелер. Транзакцияларды өңдеу жүйелері дегеніміз, дистелік, яғни пакеттік, және оперативтік болып екіге бөлінеді. Мұнда көбінесе транзакцияны оперативтік өңдеу жүйесі қолданылады. OLTP деп қысқаша айтамыз. Шешімдерді қабылдауды қолдау жүйелері, яғни DSS, әртүрлі күрделі сұраныстардың көмегімен деректерді алу мен талдау жасауды қамтамасыз етеді. Анықтамалық ақпараттық жүйелер дегеніміз гипермәтінді құжаттар мен мультимедиаға негізделеді. Мұндай жүйелер интернетте кеңінен қолданылған. Ал төртінші офистік ақпараттық жүйелер дегеніміз қағаздағы құжаттарды электрондық түрге келтіру, сол сияқты іс қағаздарын автоматтандыру және құжат айналымын басқаруда қолданылады. Енді ұйымдастыру тәсілі бойынша топтық және корпоративтік ақпараттық жүйелердің өзі мынадай кластарға жіктеледі. Яғни архитектурасына байланысты файл-сервер архитектурасы, клиент-сервер архитектурасы, көп деңгейлі архитектура және интернет-интранет негізіндегі архитектура деп жіктеледі. Осылардың әрқайсына тоқталып өтетін болсақ, бірінші файл-сервер архитектурасы. Файл-сервер архитектурасында барлық деректер бір немесе бірнеше каталогта, қуаты мол компьютерде орналасады. Мұндай сервер бізде, мұндай компьютер файл-сервер деп аталады. Бұл архитектураның артықшылығы, оның қарапайымдылығы, локальды желінің және оған қосылатын компьютерлерде операциялық жүйені орнатудың жеңілдігі. Сонымен қатар, бірақ бұл жүйенің кемшілігі де бар. Бұл архитектураның кемшілігі желіге түсетін ауырлықтың болуы. Яғни желі бойымен барлық деректер айналып жүретіндіктен желіге күш түсіп жатады. Екінші, клиент-сервер архитектурасы. Клиент-сервер архитектурасы желіге түсетін ауырлықты азайтады. Себебі әрбір клиент деректерді арнайы мәліметтер қорының сервері арқылы алуына және өңдеуіне болады. Көп деңгейлі архитектурада клиент-сервер архитектурасының жетілдірілген түрі деп қарастыруға болады. Ол үш деңгейден тұрады: төменгі, орта және жоғарғы. Интернет-интранет негізіндегі архитектура бойынша ақпаратпен жұмыс істеу мынадай схема арқылы жүзеге асырылады. Браузер, қосымшаның сервері, мәліметтер қорының сервері, динамикалық беттердің сервері және веб-сервер, яғни осы серверлер арасында мәліметтер айналымы жүреді арнайы протоколдар бойынша. Ақпараттық жүйелерді құрастыру ісі өте күрделі, әрі жоғары деңгейдегі білікті мамандарды қажет етеді. Сонымен қатар, ақпараттық жүйелерге қойылатын талаптарды оны жүзеге асырудың пайдаланушылар үшін тиімді болуы қажет. Қазіргі кезде құрастырылатын ақпараттық жүйелерге қойылатын
негізгі талаптар мынадай. Яғни ақпараттық жүйелерді құру барысында оған арнайы талаптар қойылады. Бұл біріншіден икемділік, екінші сенімділік, тиімділік және қорғалғандық. Енді мына жерде көрсетілген негізгі әдебиеттер тізімі беріліп отыр сіздерге. Осы әдебиеттерден тақырып бойынша қосымша мәліметтерді өздеріңіз қарай аласыздар. Назарларыңызға рахмет.